Отбасы әр адамның баға жетпес құндылығы. Ертіс телеарнасының жаңалықтар бөлімі үлгілуде мерейлі отбасылар жайлайтатын шаңырақ айдарын жалғастырады. Бүгінгі кейіпкерлеріміз Шарбақтаудандағы үлгілуде өнегелі Бороткиндер әулеті. Бороткиндер отбасы Алтай өлкесінен қоныс аударған. Ерлі зайыптының танысу оқиғасы өте қызық. Жаздың бір кешінде екеуі бильярд үстелінің басында танысты. Юрий жас қыздың өзінің алдын орап кеткеніне таңғалып, оны женуге тырысты. Сөйтіп Юрий өзінің мақсатына жетпей қоймады. Сол таныстық отау көтеруге жалғасты. Отасқандарына 45 жыл болған жұп Хмельницк ауылында бақытты ғұмыр кешіп отыр. Үлгілі жанұя мерейлі отбасы сайысында жүлдеге ие болды. Біз осы жарысқа өмір бойы дайындалдық. Бұл біздің өміріміз, шығармашылығымыз, хоббиіміз. Бұл бір күнде жасалмады. Сондықтан бізге сенім артылды. Олар қолдарынан келеді деп айтты. Үшінші орынды елендік. Презентация дайындадық. Барлық медальдармен алғыс хаттарды жинап көрмеге алып келдік. Көрмеде Нина Карлованың қолдан жасалған жұмыстары ұсынылды. Бала кезінен бастап ол тоқыма мен тігінге бейім болған. Бүгінгі күні ол бұйымдарының бір бөлігін қайырымдылыққа, бір бөлігін туған туыстары мен жақындарына сыйлайды. Кеуде шығармашылықтан құр алақан емес. Бір-бірінің жеке қызығушылықтарын сыйлау отбасы беріктілігінің кілті. Когда есть время, когда есть выходные. Уақытым болғанда мен олымен балық аулауға шығамын. Өйткені бұл табиғатпен байланыс. Осыдан рахат аламын. Бұл денсаулық біріншіден. Мен әлі күнге дейін 5-6 шақырым жер жаяу жүремін. Мамандығы бойынша Юрий Николаевич инженер болғанымен шығармашылыққа жақын адам. Ол 20 жылдан астам ауылдық мәдениет үйін басқарады. Ал жолдасы Нина Карпова қазір мәдени медиатор. Жергілікті ансамбльде өнер көрсетеді. Бұндай өнегелі отбасы халықтың көзайымы және үлгі алар әулет болып қала бермек.